Сондай қалайқымы Қонаев таңғылының жалғасы құрлысының үшінші кезең бойынша атқарылып жатқан жұмыстарды пысықтады. Бүгінгі таңда 700 метр екі бағытты айналма темір жолын 948 метр кәріз құбырын салу, 3,4 шақырым кабель желілеріне және 24 бағына орнату жұмыстары аяқталды. Уақша айналма темір жолының екі бағыты негізгі магистралды темір жолға қосылды. Темір жол қасынан өтетін жаяу жүргіншілер өткелінің қазу жұмыстары жүргізілуде. Жол өткелін салу үшін бірінші кезекте кедергі келтіретін 6 үйді және екінші кезекте жер жұмыстары жүргізу үшін Қазақстанның инвестициялық қоры аумағындағы жер телімін шұғыл алу қажеттілігі туындап отыр.